Шымкент қаласындағы жасыл белдеуге 200 мың дана көшет егілген. Ал көшелерге 75500 саябақтар мен гүлзарларға 10 мың дана ағаш отырғызылыпты. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай ауданындағы Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркінен 1500-ге жуық сібірлік шырша әкелініп, дендра саябақтағы тұқымбаққа тапсырылған. Бұл туралы Шымкент қалалық жайлы ортаны дамыту басқармасының басшысы Ғалымжан Ильясов мәлімдеді. Біздегі 21 гүлзарлар мен 30 каналдарға жерге орналастыру жұмыстары жасалынды. Мемлекеттің мұқтажына қайтарылған 1766 гектарға оғанда мына жерге орналастыру жобасы зембіректейміз осылар дайындалды. 9 саябақ пен 39 гүлзарлардағы ағаштар Трес Обл Кезет бағдарламасына инвентаризация алып енгізілді. 8 саябақтардағы мүліктерді бағалау жұмыстары жүргізілді. Олардың барлығы біздің мекеменің теңгеріне қабылданды. Соның қатарына Бадам, Қошқарата және Қарасу өзендерінің бойында бізде көп жылдан бері тұрғындарды мазалайтын құрдаланған мәселенің біріне су қорғау аймағы белгіленбеген. Соған мемлекеттік сатып алу конкурсы өткен жылы жарияланып, биылғы жылы қазір нәтиже шықты, жұмыстар басталып жатыр. Оның нәтижесі бойынша мына 35 метр екі жағалауында су қорғау аймағы бекітіліп, сол Бадам, Қошқарата және Қарасу өзендерінің бойында ластанбауы режимі қатаң бақылауға алынатын болады. 52 ұңғыма және 30 каналға техникалық құжаттар жасалды. Одан кейін біздегі мына қасиет шатқалы біраз қараусыз қалып еді. Тек қана қасиет шатқалы емес, мына самал шатқалы да қасиет шатқалы да. Өткен жылы осы қасиет шатқалына мына демеушілердің есебінен 7800 дана ағаш көшеттері отырғызылды. Жасыл белдеуді құру бойынша білеміз, бұрын алдында шатқал бағдарламасымен бізде қалада жобалар жүзеге асты, бірақ көбінесе несін бермеді, тиімділігін бермеді. Енді қазір тағы 1300 гектарға жасыл белдеуді құру индустриалды аймақ жақта. Енді бұған қанша қар жұмсалады, одан кейін бұған тиімділік бар ма? Сумен қамтамасыз ету болмаса, қандай тәсілді қолданылады? Ақтас полигонының, қоқыс полигонының жоғары жағын деді. Біріншіден қаладан алыс, одан кейін ол жердегі жер асты сулары мамандардың айтуы бойынша 700-1200 метр қашықтан шығады. Өте қымбат болады былайша айтқан кезде. Одан бөлек тасымалдап суғару да өзіңіз білесіздер, жақын бізде су тасу көзі ол мына Бадам өзені, ол жерге 20 шақырымның көлемінде. Сол мәселелердің бәрін есептеп біз қала әкіміне баяндағаннан кейін ол кісі дағы ыңғайлы жерге ауыстыру туралы тапсырма берді. Біз жаңағы айтып жатқан жеріміз мына мұнай өңдеу зауытының маңайындағы жерлер, одан кейін жаңағы оңтүстік индустриялық аймақтың жанындағы жерлер, ол жерлердің барлығы негізінен суармалы жерлер. Біз сондықтан сол жерлерге ауыстырып отырмыз. Көшеттерге қаралған қаржы ол 380 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Оның ішінде жаңағы көшеттерді сатып алу, одан кейін оларды өздері егіп биылғы жылы жаңағы қарау мәселесі. Егістік жерлерді суару, каналдарының су өткізу қабілетін жақсарту мақсатында ағымдағы жылы мемлекеттік жекешелік әріптестік шеңберінде жалпы ұзындығы 131 шақырымды құрайтын 18 каналға механикалық тазарту жұмыстары жүргізілген. Сондай-ақ каналдардың бойында орналасқан елді мекендер арасындағы 9 бағытта санитарлық қауіпсіздікті қамтамасыз ету шаралары атқарылыпты. Ал Қошқарата өзенінің бойында орналасқан балалар бассейні ағымдағы жөндеуден өткен. Каналдарды күрделі жөндеу жұмыстарына 20-шы жылы ауыл шаруашылық басқармасымен басталған. Егер 20-шы жылына өтеміз каналы жөнделген болатын болса, 21-ші жылы бізде Сайрам су оң жағалауы, одан кейін Көк Чүмшек каналдарының құрылысы басталып, Сайрам су оң жағалауы каналының құрылысы бітті. Ал мына Көк және Чүмшек каналдары биыл жылға өтпелі болып, жұмысы жалғасып жатыр. Текесу су қоймасының қауіпсіздік декларациясы, одан кейін Бозарық каналына зерттеу актілері жасалды. Бұл мына төтенше жағдайлар департаментінің талабы бойынша орындалуы тиіс жұмыстар. Қазір бізде 5 каналда жобалық сметалық құжаттамалары дайын, ал 19 каналға біз сметалық құжаттамаларын дайындап, одан кейін құрылыс жұмыстарын жүргізу керек. Оның барлығы бізде жылма-жыл бөлініп дайындалып қойған. Бұның нәтижесінде бізде 6495 гектар суармалы жерлер айналымға қайта қосылады. Одан кейін 11400 үйірілген жерлердің сумен қамтамасыз етілу жағдайы жақсаратын болады.